Всем привет! Сендермен бірге мен, Зак, достар. Бүгінгі видеода мен сендермен бірге, достар, мына үшінші сериясын көрсетейін деп жатырмын. Бірақ, достар, үшінші сериясы не просто так. И мен осы рубрика біткенін көрсетейін деп жатырмын, достар. Неге бітті? Үш ақ серия болды ғой дейсіздер ма? Өйткені, достар, иә. Бұл карта менде пропал, исчез. Мгм. Не будем расстраиваться, бірақ пропал, исчез, просто пропал, исчез болмайды ғой. Сонда да біз қазір, достар, біз қазір бір күшті бір рубрика бастадым тағы да, ол Lucky Skyblock дейді. Бүгін бірінші сериясы шығады. Сонда, достар, не будем расстраиваться, бұл да бітіп қалуы мүмкін. Сонда Lucky Skyblockты бітіп қалмау үшін сендердің подпискаларың керек. Будет ли эта рубрика жить, ол сендердің керек. Достар, Lucky Skyblockты бастаймыз. Ну, менде өте өте көп қателіктер болды үшінші серияда, өте, прям өте көп қателіктер болды. Сонда да, достар, мен даже айтқым келмейді бұны қандай қандай екенін. Үйім өртеніп кетті, қайта қайта ағашым өртеніп кетті, бүкілі өртеніп кетті. Короче, не будем расстраиваться, достар. Ертең емес, бүгін уже новый рубрика шығады. Ал ендеше, достар, сау сау. Бүгін новый рубрика шығады, көреміз, көреміз, бәріміз көреміз, иә, көреміз дедім сендерге. Барыңдар, тез, тез, тез.